Түркістандық тұрғындар тағда шу шығарды. Кесене маңындағы үйлердің бұзылуына қатысты сол маңдағы кейбір тұрғындар наразылықтарын білдірген. Түркістан қаласы, Түркістан облысының бұзылады, қарайған халықтар ауырып талғады. Қаланың әкімі Замы Тәжібай Мұсаев соларына жылатып отыр. Бүгін маған үш күн беріші деп, аяғына барып жалынды. Жәл бұл Түркістанды облыс құмай ақойсын. Халықтың бәрін саржылатып. Ондағы азаматтар баспаналарының бұзылуына қатты қарсы болса керек, кейбірінің денсаулығы нашарлап тіпті талып жатқандығы айтылған. Ашуға болыққан тұрғындар жергілікті билік өкілдерін кінәлаумен болды. Ал дәл осы видеоға қатысты қала әкімінің орынбасары Тәжібек Мұсаев түсінік берді. Омар Мұхаммедчен деген азамат бар, тұрғын үй соның атында, бірақ ол жерде бүгінгі бір оның туысқандары ма жоқ, пәтер жалдап тұрған басқа азаматтар тұрады. Қазіргі таңда ол азаматқа бағалау құны шыққан 9,656,000 теңге. Сөйтіп ол түгел құжаттары рәсімделіп, қазіргі таңда ол сол азаматтың атына қаржылар аударылды. Алайда жа түсінбестік болған, ол жерде қаржы аударылғаннан кейін жа азаматтың өзі хабарласқанда, ол қаржымды алдым дегеннен соң үйді жа бұзу мәселесімен бізде мекеме айналысқан. Ол жерде енді жалпы бұзу жұмыстарымен жүргізген кезде ол тұрғындарға барлық біздің тарапымыздан, әкімдік тарапынан көмек жұмыстар қарастырылған ол. Жаңа үйді бұзуға, оны алып барып беруге, тағы да егер жаңағы қаржысын алғаннан соң, біз жаңағы тізім бар бізде, 300-ге жуық сатылатын үйлердің тізімі, солармен бірге аралап, көрсетіп, көмектесіп, осындай жағдайлар ол әкімдік тарапынан қарастырылған. Түркістандық атқамінерлер видеодағы азаматтарға алдын ала ескерту жасалған және баспана қаржысы жеке шоттарына аударылғаннан кейін ғана бұзу жұмыстарына кіріскендерін айтып отыр. Рухани аймақ аталатын 98 гектар жерді босатып тазалау жұмыстары басталғалы бері түн ұйқылары төрт бөлінген басшылар мұндай шулы оқиғалардың шығып кетпес үшін жұмыстар жүргізілетінін айтады. Ардақ Берден, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.